өзбекстанның сыртқы еңбек миграциясы агенттігі қазақстан аумағында жүрген немесе транзиттік бағытта сапарға шыққан отандастарына хабарлама таратты соңғы уақытта күннің күрт суытуына байланысты қазақстанның бірқатар өңірінде жол көлік оқиғалары жиіледі осындай суық ауа райы алдағы апталарда да сақталуы мүмкін сондықтан қазақстан аумағында жүрген отандастарымызға аса сақ болуды ескертеміз қауіпсіз көліктерді пайдалануға кеңес береміз аса қажет болмаса алыс жолға шықпаған дұрыс екенін еске саламыз деп делінген хабарламада айта кетейік өткен аптада ақтөбе облыс аумағында самара шымкент автожолында ташкент қазан бағытындағы автобус бұзылып көлік ішінде болған 55 өзбекстан азаматы құтқарылған еді